Сәлем істер ме балалар? Математика саған бастайық. 36 сабақ есеп шығару кезіндегі шамалар арасындағы тәуелділік. Осы сабақта сен есеп шығару кезіндегі шамалардың ұзындығы, ені, биіктігі, көлемі арасындағы тәуелділік қолдануды үйренесің. Бірінші атау сандардың квадраты мен кубының мәнін қалай табуға болатынын есіңе түсір және есепте. Алдымен есімізге түсірейік. A kvadrat дегеніміз A'ны 2 рет көбейту. Ал A'ның кубы дегеніміз A'ны 3 рет көбейту. Немесе A квадратын көбейтеміз A'ға. Осыны пайдаланып, осы есептерді шығарып көріңдер. Екінші жаттығу қандай қырлары тең екенін жаз. Олардың көлемін есепте. Алдымен көлемін есептейік. Біріншісінде 50 көбейту 10 көбейту 2 тең болады 1000. Екіншісінде 20 көбейту 100 көбейту 100 тең болады 200 000. Келесінде v тең болады 40 көбейту 100 көбейту 20 тең болады 80 000. Яғни біз тік бұрышты параллелепипедтің көлемін әр түрлі тәсілмен табуға болады. A көбейту b көбейту c немесе A көбейту c көбейту b. Яғни олардың орнын ауыстырсақ да нәтижесі өзгермейді. Үшінші атау көлемді әртүрлі тәсілмен есепте. Бізге ұзындығы 4 см, ені 3 см, биіктігі 5 см деп берілді. Онда біз 5 көбейту 4 көбейту 3 деп алсақ болады, яғни 60 болады. Немесе олардың орнын ауыстырсақ да соңғы нәтижесі өзгермейді. Төртінші атау есептерді шығар. A бөлігі бөлменің ұзындығы 7 метр, ені 5 метр, биіктігі 3 метр. Бөлменің көлемін және еденінің ауданын тап. Алдымен көлемін есептесек, 7-ге 5-ге көбейтеміз, 3 тең болады 105. Ал еденінің ауданы болса, яғни табанның ауданы, ол тең болады ұзындығы мен енінің көбейтіндісі. Сонда 7 көбейту 5 тең болады 35. A бөлігі бөлме еденінің ауданына 12 метр квадрат, биіктігі 2 метр. Егер оның ұзындығы 3 метр болса, бөлменің көлемі қанша болады? Аудан дегеніміз A көбейту B, яғни ұзындығы мен енінің көбейтіндісі. Ал біз ұзындығы берілді 3 метр болып. Енін табу үшін біз осы ауданын, яғни 12-ні бөлеміз ұзындығы 3-ке. Тең болады 4 метр. Енді ені белгілі, ұзындығы белгілі, биіктігі белгілі көлемді табаламыз. V тең болады 3 көбейту 4 көбейту 2 тең болады 24 метр куб. B бөлігі тік төрт бұрыш пішінді бөлменің көлемі 45 метр куб. Еденнің ауданы 15 метр квадрат. Биіктігі қаншаға тең? Еденнің ауданы ол A көбейту B. Ал көлемі A көбейту B көбейту C. Егер біз A көбейту B ауданына тең болса, онда көлемін біз еденнің ауданын көбейтеміз биіктік деп алсақ та болады. Онда бізде биіктігін табаламыз. Көлемді осы еденнің ауданына бөлген кезде биіктігі шығады. Сонда 45-ті 15-ке бөлсек 3 метр болады. 5-ші атау кесте бойынша есептер құрастырып оларды шығар. Біріншісінде бізде A тең 16 см, B тең 3 см, C тең 2 см. Ал V бізде 16, V бізде 16 көбейту 3 көбейту 2 тең 96 см куб. Енді қалғандарын да тура солай шығарып көрсеңдер болады. Яғни екіншісінде бізде C белгісіз болса, C-ны табу үшін біз көлемді бөлеміз A-ға, бөлеміз V-ға. Алтыншы атауы өрнекті жазбаша есепте. Кәнекей өзіміз есептеп, соңында тексеруді ұмытпаймыз. 7-ші атауы тік бұрышты параллелепипед пішінді бассейн бар. Оның ұзындығы 50 метр, ені 10 метр, ал тереңдігі 2 метр болса, мұнда тереңдік дегеніміз, яғни биіктік. Көлемі қанша? Осы бассейннің табанының ауданын есепте. Бүйір қабырғаларының аудандарының қосындысын тап. Алдымен көлемін есептейік. Көлемі тең болады 50 көбейту 10 көбейту 2 тең болады 1000 метр куб.
Al tabanının ауданы болса 50 көбіту 10, yani uzunluğumu 7'nin көбітеміз. Тем болады 500 метр квадрат. Енді бүйір қабырғаның ауданы болса, бізде кіші бүйір қабырға мен үлкен бүйір қабырға болып бөлінеді. Кіші бүйір қабырғасы болса, біз осы ені мен биіктігін көбітеміз. Сонда 10-ға 2-ні көбітсек 20 метр квадрат болады. Ал үлкен бүйір жағы, yani мына суреттегі жасыл түспен берілген үлкен бүйір жағының ауданы болады. Ол тең болады ұзындығы мен биіктігінің көбетіндісі. Сонда 50-ге 2-ні көбетсек 100 болады. Енді бүйір қабырғаларының ауданының қосындысын осы суретте көріп тұрғандай, күлгін түсті оң жағында бар, сол жағында да бар. Яғни екеу бар. Жасылда да солай. Алдында бар, артында бар. Onda biz 20'a kosamız 20, kosamız 100, kosamız 100. Tem boladı 240 metr kvadrat. Sizin çatı A bölgü koraptardın kolemin esiptem. Birincisinde 2 kubitu 3, kubitu 1, tem boladı 6 cm kub. Ekincisinde 2 kubitu 5, kubitu 3, tem boladı 30 cm kub. Üçüncüsünde 8 kubitu 4, kubitu 1, tem boladı 32 cm kub. Соңғысы 1 см. Ол деген текше. Яғни ол дегеніміз 1 көйту 1 көйту 1 тең болады 1 см куб. Әбілігі алдындағы А тапсырмасында берілген фигуралардан төмендегі фигуралар құрастырылды. Олардың көлемін есептем. Біріншісін қарап, біріншісінде, яғни үстіндегі А бөлігіндегі есептегі жасылдағы фигурамен на birinci figuranı қосқан. Onda onun көлемі, yani екеуінің көлемінің қосындысы болады. Жасылдығы 30, сарынығы 6. Onda 30-ға 6-ны қоссақ 36 болады. Екіншісінде тура солай, бірақ та біріншісіне ұқсамайтыны фиолетовидің үстінде 2 көк бар. Onda 2 рет 1 см кубты қосамыз. Сонда бізде 32 қосу 1 қосу 1 тең болады 34 см куб. Үшіншісінде бізде 2 сары бірге қойылып тұр. Оның 2 санының үстінде тағы бір көк бар. Онда бізде 6 қосу 6 қосу 1 тең болады 13 см куб. 9-шы жаттығу тапсырманы орында. Сөреге 19 қорап қойылған. Сөрені түгелдей толтыру үшін қанша қорап қажет? Егер қораптың ұзындығы 15 см, ені 14 см және биіктігі 13 см болса, онда сөренің көлемі қанша? Ұзындығы бойынша 6 қорап, ені бойынша 4 қорап. Онда сөренің түгелдей толтыру үшін тағы 24 қорап қажет. Яғни 4-ке 6-ны көрсек 24 шығады. Енді қораптың көлемін есептейік. Ұзындығы 15, көбетеміз ені 14, көбетеміз биіктігі 13 тең болады 2730 см куб. Енді сөрені толтыру үшін 24 қорап қажет болса, осы сөренің көлемі 24 көбейтілген 2730 болады. Тең болады 65520 см куб. 10-шы жаттығу ойлан және жауап бер. Тік бұрышты параллель пипет пішінді ағаш біреуінен қабырғалары 5 см болатын текше пішінді ойық ойып алынды. Ойығы бар ағаш біреуінің көлемін тап. Бастапқыдағы тік төрт бұрышты параллель пипеттің көлемін есептесек, яғни 9-ға 8-ді көбейтеміз, көбейтеміз 6, тең болады 432 см куб. Ал ойып алған ойықтың көлемі 5 көйді 5 көйді 5 тең болады 125 см куб. Енді біз осы бастапқыдан азайтамыз осы ойып алған текшенің көлемін. Сонда 432 азайтылған 125 тең болады 307 см куб. 11-ші жаттығу есепте А бөлігі қораптың ұзындығы 12 см, ені 7 см, биіктігі 4 см болса, оның көлемі қанша? Яғни 12 көйту 7 көйту 4 тең болады 336 см куб. А бөлігі осы қораптың бүйір жақтарының аудандары мен
Табанының ауданын қосындысын тап. Алдымен табанның ауданын есептесек, ұзындығы мен енін көбейтеміз. Сонда 84 сантиметр квадрат болады. Енді үлкен бүйір жағының ауданы ұзындығы мен биіктігін көбейтеміз. Сонда 12-ге 4-ті көбейтсек 48 сантиметр квадрат болады. Ал кіші бүйір жағының ауданы болса 7 көбейту 4 тең болады 28 сантиметр квадрат. Сонда бүйір жақтарының ауданы алдына айттық, яғни кіші бүйір жағы ол 2 болады. Үлкен бүйір жағы да 2 болады. Тура солай біз 28-ге 28-ді қосамыз, яғни 2 рет қосамыз, я. Сосын 48-ге 48-ді қосамыз. Тең болады 152 сантиметр квадрат. Енді оған біз тағы табанның ауданын қосамыз. Сонда 84-ке 152-ні қоссақ 236 сантиметр квадрат болады. Балалар, сабағымыз осымен аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.